Бүгін біз шартты операторлармен танысамыз және шартты операторларға байланысты есептер шығаратын боламыз. Бізде шартты операторларымызда if, else деп аталатын айнымалыларымыз, яғни шарттарымыз бар. Қазір біз сол шарттармен есеп шығаратын боламыз және де толығырақ танысатын боламыз. Бізде if, мысалы үшін, if деп аталатын ағылшын тілінде сөзіміз бар, я қазақ тіліне аударғанда егер. Одан кейін бізде else деп аталатын, әйтпегенде деп аталатын тағы бір шартымыз бар. Біз қазір бұл шарттармен танысатын боламыз. Ең әуелі біз қандай да бір мән қойып алайық. Мысалы, қандай да бір сан, қандай да бір сөзді алсақ болады. Негізі if else шарттарында бізге сандармен жұмыс істеген ыңғайлырақ болады. Мысалы үшін x деп аталатын мәнімізді алайық, және де x-ті қандай да бір санға теңестірейік. Мысалы үшін оны 23 деп аталатын санға теңестірейін. Және де if шартымызды енді шақырсақ болады. Мысалы үшін if егер менің x айнымалым, яғни x мәнім 0-ден үлкен болса, мысалы үшін 0-ден үлкен болса, не болады? Ол кезде мен қос нүкте қоямын. Яғни қос нүкте қойып, не болатындығын. Егер 23 саны 0-ден үлкен болса, яғни ол бізде оң сан екендігін білдірсек болады. Ол кезде бізде мұнда қос нүктеден кейін абзацпен жазылатын болады. Себебі, егер мұнда абзац қоймай жазып кететін болсақ, ол бізде қате болатын болады. Сол себептен осы жерге жазылады. Мысал үшін print осы жерге жазсақ болады жақшаның ішіне. Ол оң сан екендігін білдіріп жаздық. Мысалы, мен оны оң сан деп жазып отырмай, плюс деп қойып кетсем болады. Ол, яғни 23 нөлден үлкен болса, яғни оң санда және де минус теріс сандар, я? Сандар солай екіге бөлінеді. Солай плюс сандар, одан кейін минус оң сандар жарайды. Осы шартымыз бойынша біз ран жасап көрсек болады. Мысалы үшін қазір мен ран жасасым. Так, я сақтайын. Мен үшінші сабақ деп сақтайын деп қойын. Лесен. Так. Жақсы. Неке бізде плюс. Яғни 23 0-ден үлкен. 23 0-ден үлкен болса, демек бұл бізде оң сан екендігін көрсетеді. Ал егер де мен мұнда 0-ден кіші сандар, яғни минус сандар жазатын болсам, минус 9 деп жазсам, не болады деп ойлайсыздар. Яғни ол кезде бізде көп сұрайды, қате шығады деп. Бірақ бізде қазір ол қате шықпайды, ол бізде жай ғана ештеңе көрсетпейді. Яғни, себебі бізде if шартымыз орындалмай қалды, орындалмай қалғандықтан да плюс деп шығара алмайды, себебі бізде одан басқа шарт көріп тұрған жоқ, сол себептен жай ғана ештеңе шығармай шелда бос күйінде бізге көрсетеді. Сол себептен біз бұл жерге одан кейін else деп аталатын шартымызды жасақ болады. Else-қа мен қазір ештеңе жазбаймын. Яғни бұл жерде x кіші 0 деп жазып отырдым, қажет жоқ болайын. X 0-ден кіші болса деген сияқты. Бізге оғай жазылмын қажет жоқ, себебі 0-ден үлкен, ал егер кіші болса, else-қа сразу автоматически ол өздігінен орындалып кетеді. Қазір оны сіздерге көрсетейін. Мысалы else және де print-тің ішіне жазсақ болады. Print жақшаның ішіне жай ғана минус деп. Яғни минус сандар. Егер 0-ден кіші болса, 0-ден кіші санның бөлігі уже минус сандар. Яғни минус 1, минус 2, минус 3 деген сияқты. Қазір ран жасайтын болсам, бізде минус 9 көретті, яғни минус. Яғни if ең бірінші шартымыз орындалмайды, орындалмағандықтан да ол мына шарт, яғни if шарты орындалмағандықтан else шартын қарайды. Ол бізде else шарты орындалады екен дейді. Одан кейін минусты көрсетеді. Мысал үшін енді тағы да жазатын болсам, қандай да бір сандарт жаза десем болады. Мысал үшін 89 дейтін болсам, ол кезде бізде қайтадан плюс санын көрсетеді. Ал енді бізде мынадай тағы бір тәсіл бар. Егер де мына x-іміз 0-ге тең болса ше, біз мында 0-ді де жасаламыз, қалған санымыз жасаламыз. Егер де мында 0-ге де басқаға да тең емесе,
көріп тұрғандарыңызды, осы кезде бізде EUIF деп аталатын шарт келеді. EUIF. Ол бізде басқа тілдерде if, бұл негізден if пен else-тің қосындысынан туындаған. Немесе деген сияқты ғой. If та орындалмаса, else де орындалмаса, else шарты орындалады. Ол бізде мысал үшін Java тілдерінде else және де if деп else if деп жазып алады. Мысал Java, Pascal, C++-та else if деп жазып алады. Ал Python-да EUIF деп қысқартып жазып қойған. Осы EUIF-қа жаза аламыз мысал үшін. A күші, яғни x күші 0-ден. X күші 0-ден шартын аламыз. Осы кезде қос нүктемізді қоямыз және де print. Print-қа жазамыз біз. Мұнда минус сандарды осының ішіне жазғанымыз дұрыс. Яғни менің ішіне минус деп жазамыз. Немесе, ал енді мына else-қа ол жай ғана 0. 0-ге тең болса 0. Мен мысалы мен қазір ран жасайтын болсам, қарайды. Ран дейміз 0. 0-ге теңесе, ол демек жауабы 0 екенін көрсетеді. Ол минусқа да жатпайды, плюсқа да жатпайды. Мысалы қазір мен 0-ден үлкен ба? Жоқ, ол үлкен емес, тең, кіші де емес. Демек else шартын қарайды. Else шартына сай келеді екен. Сол себептен ұндағы 0 деген жауапты алады. Бізде осы сияқты және тағы да басқа көптеген есептеріміз бар. Мен соның ішіндегі мысалы үшін айтайын, университетте бағалау жүйесі бар, ә, бізде 90-нан 100-ге дейінгі балл алатын болсаң, сен 5 балын, 5 деген балл, яғни А деп аталатын әртүрлі жүйемен бағалайды. Ал 70 пен 90-ның арасында балл алатын болсаң, 4 аласың, ол кезде С, Д деп аталатын балдар деген сияқты әртүрлі бағалаумен де бағалап жатады. Сол секілді мен мында қазір сондай университеттегі бағалау жүйесіндегі программаны құрып көрсететін боламын. Мен қазіннен толықты өшіріп тастай салайын, жай ғана x мәні қала берсін. Мысал үшін мен x-ті мен int деп аталатын бүтін санға теңестіремін. Себебі бүтін санға теңестірмесек, онда бізде келесі шарттарымызды орындау қиын болады. Else-қа мен алдыңғы сабақта input деп аталатын мәнмен таныстырған болатын. Не? Осы input мәнін қоямын және де осының ішіне yours, мысалы үшін сенің балың. Е, қазақ тілінде жаза берейін. Сенің балың деп жаза берейін. Так, осы жазамыз. Так, нана мен қазір тырнақшаға алуды ұмытпаймыз. Мен қазір тырнақшаны ұмыт кетіппін. Себебі сөздер бізде міндетті түрде тырнақшаның ішіне жазылады. Сенің балыңды бағамыз. Енді, так, енді қосынып қоя салайын. Себебі бізге әдемі көріну үшін және де пробел қоямын. Енді біз осы жерде if шартымызды аламыз. If. Осыны ішіне жазатын болсам, мысал үшін, егер x үлкен арасына кішкене пробел қойып жазайық, себебі көзіңізге әдемі көрінеді. 95-тен жоғары балл алатын болса ол бала, онда ол A плюс деген балды алады. Яғни 95-тен жоғары балл алатын болса print шарттың ішіне жазамыз, тырнақшаның ішіне A плюс және де 5 деп жазы сағын, яғни 95-тен жоғары балл алған балы 5 алады. А плюс 5. Енді келесі жолға мен else шартын жазамын. Негізінде бізде на if пен else-ті бір-ақ реттен жаза аламыз. Тек қана бір-ақ реттен, ал else шартын бірнеше рет жаза аламыз. Бірнеше рет қолдана аламыз. Мысал үшін else-тің ішіне жазамыз. X үлкен 90-нан. Яғни ол кезде де А балын алады. Мында 95-тен жоғары болса ол кезде А плюс балы, ал 90-нан 95-ке дейін болса ол кезде не болады? А минус. Мында бір ескере кететін жайт, үлкен немесе тең деп қойып кетсек. Себебі 95-ке тең бала алған бала да бізде
A плюс 5 деген балды ала алады. Да, да. X үлкен немесе тең деп қойып кетсек, сонда бізге түсінікті болады. Мен қазір оны толығырақ түсіндіріп өтейін жауабында. Print. Осын ішіне жазамыз. A минус деген бала алады. Ол кезде біздің бала студентіміз A минус, бірақ ол кезде де 5 деген бал алады. Деген бағалады. Ран жасап көретін болсақ, енді ран жасаймыз мысал үшін. Мен өзімді алайын. Қандай да бір 93 деген бал алатын болсам, А минус 5. А минус 5. Егер 98 бал алатын болсақ, так, қайтадан ран жасайын. 98 деген бал алатын болсам, мен А плюс 5. Мында егер үлкен немесе тең, яғни қасына теңді де қоспасам, мында 90-нан жоғарғы, яғни 97-98 деген мында if шартымызға кіріп кетеді. Сондықтан if шартымызға тоқтатамыз, 95-мен тоқтайды. Яғни сонда 95-мен 90 балдың арасында бал алған бала, яғни 93 деген балды алған бала, не болады? А минус пен 5 деген балды бағаны алғандығын түсінікті болады. Сондықтан үлкен немесе тең деп жазатын боламыз. Одан кейін тағы да if деп жазайық. Бұнда тағы да шартымыз жазсақ болады. X үлкен немесе тең 70-ден, яғни 70-ден жоғары бал алған бала 4 алады. Ол V деген бағаны алады. Бұны сіздер тоже толықтырсаңыздар болады. 80-нен 85 балмен қайтар. Бірақ мен қазір бұны ұзақ жолмен жазатын болсам, кішкене уақытымызда көбейіп кетеді. Сол себептен мен осы 70-ден жаза берейін. Так, 70-ден жоғары бал алған бала. Так, С плюс. Одан кейін V плюс деген балдарды алады, V плюс және де 4 алады ол бала. Яғни біздің мектептегі тіл бағамен салыстырғанда 4 деген бағаны алады. Яғни мен қазір ран жасаймын. Және де бұл жерге кез келген санды жазамын. 87 бал алса ол бала. С плюс, V плюс 4 деген балдарды алады деген сөзде. Яғни ол бала 4 алды. Емтиханнан 4 алды деген сияқты. Одан кейін тағы да жазатын болсақ, if. If мысал үшін x үлкен немесе тең 50-ге, яғни 50 балдан жоғары бал алған бала 3 алады. 50 мен 70 балдың арасында бал алған баламыз біздің 3 алғандығын, 3 алатындығын айтып кетеміз. Яғни бұл кішігірім программа. Жаяғана if пен else арқылы да кішігірім программа жасай аламыз. Бұл бізде университеттегі мұғалімдердің жұмысын жеңілдетеді. Мысалы үшін 100-ден аса 200-300 студент бар алдында. Оның қажырының балын жазып отыру оған ыңғайсыз болады. Сол кезде осы программаға сала салады. Ол примерно ол баланың балдарын шарт береді, мысалы үшін. Сол негізі айтишниктердің жұмысы да негізіне соған байланысты адамның жұмысын жеңілдетуге арналған. Бұл универ мұғалімдерінің жұмысын жеңілдетуге арналған кішігірім ғана программа деп білсеңіздер болады. Ал 50 мен 70 балдың арасында бал алған бала Д деп аталатын балды алады. Д плюс, мысал үшін Д плюс алу мүмкін, және де Д минус алу мүмкін, және де 3 алады ол бала. Яғни емтиханнан 3 алды, не болмаса 3 алды деген секілді. 3 және де, мында жазсақ болады, стипендия жоқ. Яғни 50 мен 70 балдың арасында бала алған бала не болады? Стипендиядан құлайды. Стипендия жоқ деп қойсақ болады. Жоқ. Мында жазсақ болады, стипендия бар. Студенттердің негізгі бас қатыратын нәрсесі стипендия, олардың күн көрісі де осы стипендияға байланысты. 70-ден жоғары бал алсаң, мұнда сенде стипендия бар. Ал 50 мен 70-тің арасында, яғни 70-ден төмен бал алып қалсаң, сенде бұл стипендия жоқ. Соны айтамыз, мында мысал үшін ол студентіміз шамамен қандай да бір 65 деп аталатын балды алып қалды. Так. Так, ой, сөздер жазылып кетті, жарайды.
қайтадан ран жасаймыз. Так, 65 балл алдым. Т плюс Т минус, яғни үш алды стипендия жоқ. Бұны тағы да басқаша түрлі-түрлі деп түрлендіре беруге болады, бірақ мен барынша сұқатып жазып жатырмын. Енді ең соңында else деп аталатын шартымызды жазып қоямыз. Else. Уже ол retake. Retake. Яғни 50-ден төмен бал алған бала уже летоға. Жазғы неге қалып кетеді? Жазғы семестрге қалып кетеді. Бізде оны университетте, яғни езуда retake деп айтады, сол себептен retake, яғни летоға қалдым дегенді білдіріп жазып кетейік. Тағы да ран жасаймыз. Сенің бағылың. Мен қандай да бір 50-ден төмен санды жазам. 45 дейтін болсам, уже retake. Яғни, мында if шарттары және де if шарттары орындалмаған кезде else шарты орындалады. Else шарты ол бізде, яғни 50-ден төмен болып қалса, ол уже түсінікті. 50-ден төмен бал алған бала retake-ке, яғни летоға қалды. Сондықтан, мындағы жоғарыға қарайды, if-ті қарайды. Жоқ, орындалып тұрған жоқ, 45-тен, 45-95-тен жоғары емес, 90-нан да үлкен емес, 50-ден де үлкен емес. Значит, else шарты орындалады. Біздің Python-ның осындай керемет бір тәсілдері бар, осындай қысқа ғана тез түсінуге болады. Жалпы, if else шарттарын сіздер түсіндіңіздер деп ойлаймын. Мен қазір осы неге видеоның соңына үй жұмысын қоятын болан, сол үй жұмысын орындап, маған міндетті түрде жіберіңіздер.